Өткен тәулікте Шымкент қаласында 7 жол апаты тіркеліп, соның салдарынан 8 адам зардап шекті. Күндізгі сағат 2-лер шамасында кезекті жол апаты Толстой көшесі мен Аймауытов көшесінің қиылысына жақын жерде орын алды. Мұнда ЗИЛ жүк көлігінің автокөлігі жылу құбырының бағанына соғысқан. Куәгерлердің айтуынша, Жолдасбеков көшесі мен төмен қарай түсіп келе жатқан автокөліктің тежегіші істен шыққан. Сөйтіп автокөліктер мен адамдарды соқпаш үшін ЗИЛдің жүргізушісі жолдың шетіне қарай бұруға мәжбүр болады. Абырой болғанда жылу құбырының бағаны соққыға шыдас берген. Автокөлік аздап бүлінді. Жүргізуші жарақат алған жоқ. Қазіргі кезде бұл мәселенің мән-жайын полиция қызметкерлері тексеріп жатыр. Шымкентте кезекті рет өрт шықты. 101 кезекші бөліміне қайтпас шағын ауданының тұрғындары хабарласқан. Олардың айтуынша, Асқаров көшесіндегі 193 үйден өрт шығыпты. Оқиға орнына бір арнай техника мен 4 адам шұғылаттанады. Олар келген кезде жаз бойы жиналған шөп өртеніп жатқан болатын. Арада 30 минут өткенде өрт сөндірушілер тілсіз жауды толық ауыздықтады. Абырой болғанда адамдардың ешқайсысы зардап шеккен жоқ. Тілсіз жау көрші үйлерге де өтіп кетпеді. Қазіргі кезде өрттің неден шыққаны анықталу үстінде. Түнгі сағат 2:30 шамасында 102 кезекші бөліміне 4-ші шағын ауданнан суыт хабар түседі. Осындағы кафелердің бірінде пышақтасу оқиғасы орын алып, адамдардың бірі зардап шеккен. Оқиға орнына жол патрульдік полициясының сол маңдағы экипажы шұғылаттанады. Стрела жедел басқару орталығына шақырту түсті. 4-ші мөлтек ауданы Асемай тойханасының алдында белгісіз азамат пышақтан жарақат алды деген. Жедел жетіп күдікті азаматты ұстадық. Қолға түскен жігіттің жасы 17-де. Оның айтуынша 20 жастағы таныс екеуі тойханаға келіпті. Сөйтіп сол жерде төбелесі орын алыпты. Қалай болды оны мен кафеден той бітіп жатыр да тойланып қалады. И одан кейін мен шықтым да көке. Шыққан жоқ мен отқан екен көкем екенші. Екен кішкентай бала қасымда айналыста бағана телефон беш ойнайыншы деп қоймайды да. Кейін барда анашың нөмерін сұрап келші дедім да алдап жібере салды. Екеуім бір кезде мен мына жақта тұрдық, есіктің алдында тұрдық, тамада бәріміз тұрмыз ғой. Сол кезде келді ана бала. Кішкентай бала келді, бағана сені шақырып жатыр бір бала деп. Ішке барсам ана бала кейін мына жаққа, мына жерге шақырып шықты да мен. И келді мен ұрып жатыр да, көке сразу бетінен ұрды да. Шынымды айтып отырмын ғой мен. Бетінен ұрды. Одан кейін мен білдім да, сен мен сені өлтіремін, анам мынау, атам мынау мынау деп отырды. И мен сразу ішке кірдім да, вилка алдым да, қалтамды сап алдым вилка. И сосын мына жақта тұрдық, мына жерде уже колонкалерді сақ болғанбыз машинаға бәрінші. Сен музыкантсың ғой сонда иә? Иә, негізі видеокамера түсіремін ғой мен де. Сол мына жерде тұрған ек, міне көкелерім бәрі тұр ғой, көріп тұр ғой. 5-6 бала келді. Жабы тұрсаңызшы. Жоқ, 5-6 бала келді да. 5-6 бала келді. Екеуі мына жаққа жүрсе, мен мына жерге трассаның бойына жетпей, кетер жетпей ана орта үй бәрі жабылды. Көке мен мына жерде басымда әлі сүктірді атаулы. Миыма сондай суық еді, аяқ киім тұра алмай қалдым. Вилканы қай жаққа? Кейін вилканы тығып алдым да, кейін вилканы лақтырып жібердім. Оқиға орнына полиция қызметкерлері жедел жәрдем дәрігерлерін шақырды. Мамандар жәбірленушіні ауруханаға алып кеткен. Ал ұсталған күдіктіні тәртіп сақшылары Абай полиция бөліміне жеткізді. Қазіргі кезде бұзақылық әрекетіне қатысты қылмыстық іс қозғалған. Расчет. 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 Расч